Мамыр мерекелерінде солтүстік қазақстандық полицейлер қайырымдылық шараларын қолға алды. Басты назарда соғыс ардагерлері, тыл еңбеккерлері, көп балалы отбасылар мен ата-анасының қамқорынсыз қалған балалар. Толығырақ облыстық ішкі істер департаменті баспасөз қызметінің бейнематериалында. Матюхиндер жанұясы үшін көрсетілетін көмектің әрқайсысы өте маңызды. Жалғыз басты ана 4 баласымен бірге жатақханада тұрады. Тәртіп сақшылары аталмыш отбасыны өз қамқорлықтарына алып, оларға көмек қолын созуда. Мереке қарсаңында ішкі істер департаментінің қызметкерлері отбасы үлгісіндегі балалар ауылына да барып қайтты. Бұл жерде тәрбиеленетін 9-шы сынып оқушылары тәртіп сақшыларының келуін әрдайым асыға күтеді екен. Осы жолы жасөспірімдер үшін жылдам қимылдайтын арнайы жасақ қызметкерлері қоян-қолтық ұрыс әдісі көрсетті. Тело крепко. Отвлекающий удар делаешь и назад. Вот такое движение. Надо, чтобы человек вниз упал. Жергілікті полиция қызметкерлері тасқын судан зардап шеккен тұрғындарды да назардан тыс қалдырмады. Кезекті гуманитарлық көмек Заречный кентінің тұрғындарына жеткізілді. Перед праздником 9 мая. Мереке қарсаңында бізге сертификатталған 106 келі сыйыр етін әкелді. Бұндай көмектің көрсетілуіне біз ризамыз. Барлық тұрғындар атынан алғысымды білдіремін. Еске сала кетейік, алдыңғы аптада тәртіп сақшылары азық түлік пен алғашқы тұтынымдағы заттарды қызыл судан зардап шеккен тұрғындарға жеткізген болатын. Бұл мақсатта полиция қызметкерлері 500 000 теңге көлемінде қаражат жинаған. Эльмира Садуақасова, облыстық ішкі істер департаменті баспасөз қызметінің көмегімен әзірленді.